Кәсіп бастаймын деген жандарға қолдау көп. Оралдықтар еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында кәсіпкерлікке ден қоюда. Қайтарымсыз грантпен жеңілдетілген несие алып, бағдарламаның игілігін көрген іскер жандармен тілшілеріміз тілдесіп қайтты. Қала тұрғыны Иван Касмен бастау бизнес жобасы аясында өз кәсібін дөңгелетіп отырғандардың бірі. Әуелі арнайы курстан өтіп, кәсіпкерліктің қыр-сырын меңгерген. Ұсынған бизнес бастамасы 100-ден жүйрік шығып, еңбек мемлекеттік бағдарламасы аясында 505 мың теңге көлеміндегі қайтарымсыз грантқа қол жеткізген. Иван ол қаражатқа кәдесый дайындайтын арнайы құрылғы сатып алыпты. Бүгінде шебердің қолынан шыққан ұлттық нақыштағы киіз үйлер мен қуыршақтар, түрлі бұйымдар көздің шауын алады. Өткен жылдың қазан айында бастау бизнес туралы естідім. Бірден жұмыспен қамту орталығына барып, толығырақ мәлімет алдым. Ойланбастан оқуға кірістім. Желтоқсан айында грант ұтып, жеке кәсібіме керекті құралдарды сатып алдым. Қазіргі кезде өзімнің жеке нысанымда жұмыс істеп жатырмын. Барлық құрал жабдықты Алматы қаласындағы Алсел компаниясына сатып алдым. Құрылғылар лазерлі жүйемен жұмыс жасайды. Пластикалық терезелер мен есіктер жасау дамыған елдерде кең танылған кәсіп. Біздің елімізде де бизнестің осы түрімен айналысатындардың саны артып келеді. Шаһар тұрғыны Арстан Берсекенов бір жылға жуық уақыт бойы пластикалық өнімдер жасаумен айналысып, кәсібін отбасының негізгі табыс көзіне айналдырып отыр. С октября шла наладка. Қажетті құрал жабдықтар мен құрылғыларды Түркиядан алдырттым. Пластикалық есіктер, терезелер және балкондарды жабдықтауға сұраныс өте жоғары. Қазір қалалық мектептің жоспарын толықтай аяқтауымыз жақын. Бүгінгі таңда 300-ден астам пластикалық есік, терезе шығарып үлгердік. Енді кезекте кәсібімді әрі қарай үлкейтіп, ірі компаниялармен жұмыс жасау жоспарланып отыр. Жалпы өңірде өткен жылы еңбек бағдарламасы аясында 300 адам грантқа ие болды. Оның ішінде аз қамтылған көпбалалы отбасылар, жастар және мүгедектер бар. Биыл да бұл жоба өз жалғасын тауып, жыл басынан 105 адам грантқа қол жеткізді. Қыркүйек айынан бастап, осы қаражатты ары қарай игеру үшін республикалық бюджет арқылы біздерге 215 грант бөлінді. 120 миллион теңге. Енді осы жыл соңына дейін осы қаражатты игеріп, жаңағы 215 адамға біздер деген грант беруді жоспарлап отырмыз. Кәсіп ашамын деген жандарға мемлекет тарапынан қолдау көп. Жыл сайын бағдарламаға қатысуға ниет білдірген тұрғындардың саны артуда. Осының арқасында облыста тұрақты жұмыс орындары да көбейіп келеді. Гүлсара Мұрат, Айбек Сағынғалиев, Дастан Оразбаев, Ақжайық телеарнасы.